үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін принтерде дәрі басып, жастарға жағдай жасаймыз. Фейсбук өкілдерінің жастардан айырылғысы жоқ. Соңғы ақпар бойынша әлемдегі еңірі әлеуметтік желінің аудиториясы ересектері. Жас өспірімдер мен бойжеткендер жаппай кетіп жатыр. Міне оларды ұстап қалмақ ниетте компания өкілдері LOL қызметін енгізбек болған. Ол Фейсбуктың мобильді қосымшасы. Негізінен жас аудиторияның қызығушылығын тудыруы тиіс еді. GIF сияқты қысқа бейнероликтер мен бейнебаяндардан тұрады. Енді Рекорд тілшілері таратқан ақпаратқа сенсек, жоба іске қосылмай жатып, жабылып қалған екен. 100 адамнан тұратын ұжым қысқартуға ұшырап, кейбірін басқа бөлімдерге ауыстырған. Енді олар 13 жасқа дейінгі қолданушыларға Messenger Kids мобильді қосымшасын жасайды. Бағдарлама арқылы балалар бір-бірімен хат алмасуы тиіс. Интернетте жалған ақпар көп болады. Өткені ғалымдар осы бағытта дамып барады. Әрбір қолданушы бұл жайында біліп жүрген абзал дейді. Инженер бағдарламашы Филипп Ванг. Ол thispersondoesnotexist.com сайтының авторы. Серверге орнатылған бағдарлама адамдардың жалған суреттерін жасайды. Сайттың жұмысы жасанды зияткерлікке негізделген. NVIDIA зерттеушілері оны Style Gun деп атады. GAN немесе Generative Adversarial Networks суреттің көшірмесін жасап береді. Түп нұсқадан еш айырмашылығы жоқ. Технология адамның бет әлпетін тіпті бөлме, жануар сияқты кезгерген заттың суретін салады. Филипп Ванг сайтты достарына көрсетті, бірақ олар аң-таң болып, біраз уақыт көз алдындағы көрініске сенбеген. Филиптің айтуынша, осы сияқты бағдарлама болашақта кеңінен қолданылады. Осы арқылы адамдар жалған жаңалық жасап, жасанды суреттер арқылы арам ойын іске асырды. Көптеген теріс әрекеттерге барады. Ал біздің мақсатымыз осы ақпарды көпшілікке жеткізу. Адам қаншалықты хабардар болса, соншалықты желідегі жалған ақпардан сақтанады. Бірер күн бұрын белгілі болды. Facebook басшылығы кезекті компанияның иесі атанды. Сатылған фирма жасанды зияткерлікке негізделген қызмет түрін әзірлеумен айналысады. Оның бірі қолданушы қалаған жиһазды тауып беретін бағдарлама. Grok Style 2016 жылы Сан-Францискода құрылған. Компания өнімі кез келген затты визуалды іздейді. Яғни Grok Style технологиясы ұнатқан жиһазыңызды тауып береді. Ол үшін алдымен оны суретке түсіресіз, кейін желіге іздеуге қоясыз. Өткен жылы компания IKEA мен серіктестік орнатып, толықтырылған шынайылық бағдарламасын әзірледі. Көпшіліктің айтуынша, әлеуметтік желі өкілдері 2019 жылы электронды коммерцияны мақтап қолға алмақ. Соңғы сауда-саттық соған дәлел. Смартфонның камерасы арқылы визуалды іздеу бөлшек саудадағы адамдарды табуға септеседі. Facebook-тың Grok Style-ды сатып алуын оңай түсіндіруге болады. Әлеуметтік желі өкілдері AR платформа жасап, Messenger қосымшасының іздеу функциясын жетілдірмекші. Принтерде басылған дәрі. Басқа саланы білмеймін, бірақ жаңа технология медицинаға көптеп енгізіліп жатыр. Үш өлшемді басуды айталық. Дәрігерлер протез, түрлі жасушалар мен органдарды принтерде басатын болған. Ұлыбритания дәрігерлері де дәріні басуға болатынын дәлелдеп берді. Сассекс университетінің ғалымдары портативті 3D принтер құрастыра бастады. Егер ойлары жүзеге асса, науқас өзіне қажетті дәріні өзі басып алады. Емдом шаралары кезінде дәрінің дозасын өзгерту керек болса, принтерді пайдаланған жөн. Зерттеушілердің айтуынша, бұл әлемдегі ең кішкентай басу құралы атанады. Олар шикізат құрамын оңтайландырмақшы. Сонда принтерге қажетті мөлшерін салу мен дозасын есептеу оңайға түсетін еді. Біз қолжетімді жүйенің концепциясын жасадық. Принтер смартфонға жалғанып, кез келген жерде дәріні басып бере алады. Қалта принтер арқылы басылған дәрілер ауыз қуысында еріп кетеді. Артынан су ішудің қажеті жоқ. Таза су іздемейсіз деген сөз. Ендеше технология дамушы елдерде қолданылады. Одан басқа британ ғалымдары биокапсула концепциясын дамытуды қолға алды. Оны дәрінің ішіндегі зертхана деген жөн болар. Капсула ішілген соң, оның ішіндегі датчиктер организмге қатысты бірқатар ақпар береді. Дәрігер оны оқыған соң дәрі-дәрмек жазып береді. Кейін науқас сол дәріні өзі басып алады. Осымен ең өзекті әрі ең қызықты ақпараттарымыз тәмәм. Бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарда күн сайын хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыз. Келесіде көріскенше.